Сәлем достар. Міне бүгін тағы бір тапсырыс келді AliExpress сайтынан, Сингапур поштасы арқылы. $16,5 наурыз айының басында тапсырыс бергенмін. 14 наурызда Алматыдағы Қазпошта бөліміне келіп жетті. Мінекей. Ішінде Жапон технологиясы бойынша жасалған Қытай сағаты болу керек. Вайде деген, немесе Вейде, әркімдер қалай айтады. Ашып көрейік. Мінекей мынандай шағын қорапшаға орап салып жіберген. Кішкене тасымалдау кезінде майыспап шеттері. Мінекей артында Вайденің фирмалық логотипі, моделі 30 метрге дейін су өткізбейтін қасиеті бар екен. Батареясының ұзақтығы 3 жылға жететін. Жапон технологиясы бойынша жасалған сағат. Қазір сағат түнгі сағат 2:30 болып қалды. Яғни мына жерде Қытайдың уақытын көрсетіп тұр. Қытайда яғни түнгі сағат 4:30 деген сөз. Бауы мынандай былғары сияқты материалдан істелінген. Былғары деп жазылған. Мына жерде де Вайденің фирмалық логотипі. Беті әйнек. Мен негізі өзіме тапсырыс берген едім бұл сағатты. Көлемі үлкен болып көңілімнен шықпай қалды. Егер алушылар болса, өте жақсы сапалы сағат. Мінекей сағат осы. Сағат салмақты көрінеді. Тура мағынасында да, жанама мағынасында да. Дегенмен қазір массивті, салмақты сағаттар трендке айналып бара жатқан сияқты. Егер алам деушілер болса, хабарласыңыздар, коммент жазыңыздар. Әрине, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.